Түркістан облысының Жетісай ауданында шенеуніктер шаруалардың егістік жерін тартып алып жатыр. Сөйтіп индустриалды аймақ салмақ. 6 жыл бұрын Мақтарал ауданынан бөлінгенде өндіріс орындарының ошағы сол аумақта қалып кеткен екен. Енді жергілікті билік Асығата кентіндегі 24 гектар жерге көз салыпты. Ал шаруалар жалғыз күн көрісімізден айырылып қаламыз деп жыларман. Жетісайлық Жұман Қайназаровтың ауыл маңында 3 гектардан аса егістік жері бар. Биыл алған жерге қауын еккен шаруа кейінгі кезде соттың табалдырығын тоздырдым дейді. Себебі жарты жыл бұрын жерінің мемлекет мұқтаждығына алынатыны туралы хабар келген. Осы мен күн көріп отырмыз, шынды айтқанда. Берде басқа ешкім жұмыс істемейді. Бердегі адамдардың бәрі тек қана осы жермен күн көріп отыр. Мына күні аламыз деп айтпайды, бірақ аламыз дейді келешегі. Қай қарызданамызды білмей, сонымен қойдық. Қолымыз келте. 54 гектар сулы жер 16 отбасыға пай үлесі ретінде жалға берілген. Қазір шаруалардың бәріне соттан шақырту келіпті. Бірақ диқандар жерді мерзімнен бұрын қайтаруға қарсы. Өйткені әкімдік ұсынып отырған алыс алудағы басқа жерді игерудің өзіне тағы біршама уақыт керек дейді олар. Бізге жер беремісіз. Ол жерлер 5-6 жыл егілмеген. Жыңғыл басқан, шөп басқан, қараусыз жерді. Су жоқ. 50 километр шақырым жер, барып келіміз 100 километр оған. Ояқтан алмаймыз деп айттық. Сорланған жерлер бар, 60 гектар, 20 гектар, әрі шеттерді, зор жақтарды. Әкім болып істегендерін жерлер жатыр, жақты бәрі ол. Сөйқы саса болады, алдың үшін зауат сағанша. Біздің айландырған біздің 3 гектар жеріміз бар, соған енді кеп халықтардан жинап алып атқаны ғой. Жергілікті билік бұл жерлерге инфрақұрылым тарту оңай дегенді желеу өтеді, сондықтан атқамінерлер алқаптарды қайтарып алуға бекінген. Заңы солай, мемлекеттің жері, оны біз 49 жылға берілген уақытында мемлекеттің мұқтажы үшін алуға құқымыз бар. Түсініспен алып жатырмыз, түсінбегендерін сот арқылы түсіндіріп алып жатырмыз. Бүгінгі дейін жерді жалға алғандардың төртеуі егістік алқабын өз еркімен қайтарып үлгеріпті. Қалғандарына қатысты сот басталған. Ал қалай да алқапты алмай қоймаймыз деген Жетісай ауданының әкімдігі инвесторлардан айырылғылары келмейтінін айтып ақталды. Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы.